Осы жылдың 16 маусымында ұлттық құрылтайдың бірінші отырысында Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев республика күнін мәртебесін қалпына келтіруді және оны 25 қазанда ұлттық мереке ретінде атап өтуді ұсынды. Облыс бойынша барлығы 1000-нан астам мәдени бұқаралық іс-шаралар өткізу жоспарлануда. 25 октября в регионе 25 қазан айында өңірде барлық орталық алаңдарда, саябақтар мен скверлерде жаппай халықтық мерекелер, жәрмеңкелер, көрмелер, экспозициялар, мерекелік концерттер және басқа да іс-шаралары өткізуді ұйымдастыру жоспарлануда. Халықтың барлық нысаналы топтарын және мерекенің бүкіл халықтық атмосферасын құру республика күні идеологиясының негізінде бірігу принципі жатыр. Бұл күнді мерекелеу бірлік пен тату көршілік құндылықтарын нығайтуға барынша ықпал етуі тиіс. Республика күніне орай өңірде бірқатар нысандар ашылмақ. Олардың ішінде Балқашин ауылында көп пәтерлі екі тұрғын үй мен стадион, Мәдениет ауылындағы қоғамдық монша, Целиноград ауданы Қоянды ауылындағы медициналық орталық бар. Мерекенің мәдени бағдарламасы симфониялық концерттер мен шетелдік дирижерлердің шеберлік сыныптары мен поэтикалық кештер мен және басқа да шаралармен қанық болмақ. Ақмола облыстық филармониясынан симфониялық оркестрінің қатысымен оперлық симфония дирижерлау шебер сыныбы өтеді. Жоба авторы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері құрмет ордені иегері Абзал Мұхиддиновтың жетекшілігімен жүргізілетін үш күндік қарқынды курс. Шебер сыныптарында арнайы Монголия, Эстония, Жапония мемлекеттен біздің әріптестер қатысады. Халықаралық деңгейдегі танымал шеберлер өз әріптестеріне ерекше жұмыс тәсілдерін көрсете отырып, ашық халықаралық шебер курсының идеялын ашуда. Дирижерлау бойынша ашық халықаралық шебер курсының қорытындысы гала-концерті симфониялық оркестрдің қатысуымен өтеді. Сондай-ақ Қыран елім Қазақстан атты патриоттық акция жүзеге аспақ. Оның ерекшелігі мемлекеттік әнұранды жаппай орындау және көк туды көкке көтеру болып табылады. Абзал Азаматұлы, Василий Павлиди, Павел Соловьев, Темірлан Сәлімов, Көкші ақпарат.